Қостанай полициясы интернет алаяқтардың жолын кесті. Олар заңсыз қаржы қозғалысын банктың қауіпсіздік қызметімен бірлесіп анықтап жедел әрекет еткен. Соның арқасында Ақтөбе облысының тұрғынынан дроптың шотына түскен 1 миллион теңге бұғатталып, кері қайтарылды. Дроппер алаяқтардың өз мақсатына жету үшін қолданатын адамы, яғни қылмыскерлердің нұсқауын орындап, сол жұмысына сыйақы алады. Сөйтіп басқа адамдардың ақшасын заңсыз қолма-қол ақшаға айналдыруға қатысады. Мұндай заңбұзушылыққа барғандар интернет алаяқтармен бірдей қылмыстық жауапқа тартылады. Өткен 10 айда облыста мыңнан аса осындай қылмыс тіркеліп, оның 37-сі ғана ашылған.